Hayırlı gün, kurmetli telekörermendir. Bugünkü bizden әңгімеміз қазіргі қоғамды бұзып жатқан жаман әрекеттердің ең сорақысы жеңіл жүрістілік азғындықтың жолы туралы болмақ. Соңғы кезде осы мәселені ашық айту да қажет болып тұр. Себебі оның ащы зардабын қоғам тартуда аяқтартып жатыр. Мынау жеңіл жүрістілік құбылысы еліміздің өміріне өткен ғасырдың екінші жартысынан бастап ене бастады. Бұл өте қауіпті құбылыс. Ол ең алдымен қоғамдық адамгершілікті аяққа таптайды. Қалыптасқан отбасының рухани құндылықтарын аяққа басады. Арсыздықты, ұятсыздықты, дөрекілікті, не болса содан пайда табатын есепқорлықты дәріптеп, адалдық, сүйіспеншілік, махаббат, сенім, отбасына деген құрмет сияқты керемет сезімдерді жоққа шығарады. Ұлттық салт-дәстүрді аяққа таптап, халықтың ұлттық намысын, туысқандарының ар-намысын қорлап беделін түсіреді. Бұл бір ғаламат жаман нәрсе, небір жыныстық жолмен жұғатын басқа да жұқпалы аурулардың таратушысы жезөкшелер деп айтып жүр ғой мамандар. Тағы бір қоғамға қауіптілігі, олардың басым көпшілігі жасандық түсік жасатады, заңсыз аборт жасатады, әкесіз, некесіз туған жас нәрестелерін қараусыз тастап кетеді, қоғамға пайдалы еңбектен жалтарып, жеңіл табыс табу үшін арам тамақтық кәсіпке үйретеді. Олар адамгершілік қасиеттерді жоғалтып, құлдырауға ұшырап, рухани азғындық пен моральдық ауытқушылыққа тап болады. Жаман болғанда, тіпті мына ғаламторда болсын, өздерін ашық жарнамалап жатады, жүрегің ауырады. Осы қазіргі зерттеушілердің соң кезде қала мен ауылдың арасында да бір айтарлықтай айырмашылық қалмағанын айтады. Бұдан шығатын нәтиже не? Еліміздегі 13 пен 18 жас арасындағы әр үшінші, төртінші жас адам жасырын осы өмірдің дәмін татып жүр екен осы жолмен. Анау бір журналдан оқығаным бар еді. 1924 жылы Жүсіпбек Аймауытұлы қазақта жезөкшелік бар ма деген мақала жазыпты. Не нәрсе екендігін, оның мәдениетті Европа қалаларында болатындығын айта келіп, денесін сатқызып, ар мен абыройдан, адамгершіліктен бездіріп отырған не себеп екендігіне тоқталады. Кәсібімен жұмысы, мамандығы жоқтардың осы жүрісті кәсіп ететіндігін бағамдай келе, ал енді жоғарыда айтылған капитал қармағына ілінген, тұрмыстан қаққы жеп, бай табылмай қаңғып қалатын бейсауат әйелдер қазақта бар ма? Болуға орынды да жоқ дейді. Осы мақаланың үзіндісін мен оқып, бір журналдан шынымен де бір сондай әсерленбедім, біздің қоғамымыз қандай таза болған бұрын деп. Соңғы кезде ер азаматтар арасында әзілді шынды қыздарға бару деген сөз көп қолданыста. Жұбайлардың құлағы да үйренгенін сондай осыны күле тыңдайды. Осы көріністен ақ отбасында жұбайлық өзара қызғаныштың нәзік жібі баяғы да үзілген бе деп ойлайсыз. Осындай әңгімелер отбасында баланың құлағына тимей тұра ма? Ата-ананың барлығысы дұрыс деп көретін жасөспірімдер кеудесінде қызығушылықтың отының тұтанары сөзсіз ғой. Шешесі қыдырмашыл болса, қызы бастаңғышыл болады дегендейін балалардың терс жүрісті болуына ата-ананың өзі түрткі болмай жүргеніне кім кепіл? Әйтсе де, азғындықты кәсіп етушілер шетелден жер ауып келген жоқ. Отбасында әке-шешеден тәрбие көріп, ұстаздан тағылым алған, ортамыздан шыққан адамдар екен әркімдер ақ мойындайды. Қоғамға көлеңке түсіріп отырған бұл мәселе шынымен қоғамды ғана келеңсіз қылып тұрған жоқ. Ұрпақ тәрбиесіне тікелей қатысты екенін айтуымыз, сақтандыруымыз қажет. Жеңіл жүрістілік деген не нәрсе, бұның тарихы қайдан болды, бұл қайдан келді? Римше бұл жалпақ жұртқа сатылу деген сөзбенен дамып, латынның масқаралық, абыройсыздық, қарабеттілік деген сөзінің мағынасын береді екен. Осы жолды азғындықты кәсіп етушілер кей жерлерде сатылатын махаббат деп аталғанымен де, бұл махаббат сияқты мықты сезімнен әдіре қалсын. Ал енді осы жеңіл жүрістіліктің зияндылығы неде? Бір қарағанда өзімізден алыс дүниедей көреміз, бірақ осы қоғамда бар жара ғой осы. Осындай жеңіл еңбектің ауыр зардаптары шаш етектен екен. Адам ағзасының әлсіреп қартаюы,
Бала көтермеушілік, бедеулік те осыдан шығады екен. Жұқпалы аурулардың қаупі, созылмалы жыныстық аурулар, жиіркенішті қарам жолмен табыс табу, адамгершілік, жат әрекеттерге жол берушілік, толыққанды таза ұрпақтың туылмауы, құлдық қызмет көрсетілушілікке айналып кету тіпті оңай екен. Жиіркенішті кәсіпті бизнеске айналдыратындар жас балаларды да итермелейтін түрлі амал-айлалар тауып, жас жеткіншектерді теріс жолға бағыттап, ұрпақ тәрбиесіне, қоғам келбетіне көлеңке түсіріп жатыр. Азғындықты кәсіп етушілер етек ала бастаған заманда үлкен қалаларда мектеп жасындағы ер балаларды еліктіріп баулайтындар, сабақтан бос қашып жүретін, бос уақыты дұрыс ұйымдастырылмаған, жағдайы төмен, қараусыз, және жұмыс істеп ақша тапқысы келетін жас балаларды усына түсіреді екен. Әуелі киім кешек беріп, тамақтандырып, сонан соң шарт қояды. Шетелдерде жұмыс қолы керек деп алдап, қақпанға түсіретіндер де көп екен. Адам саудасы дейді ғой, мына трафик деген нәрсені заң тілінде. Адам саудасы заңсыз жалғасып, жүзеге аса береді екен осы жолдармен. Ал енді осы теріс жолға барып жүрген адамдар жер астынан жік болып шыққан жоқ. Аспаннан түскен жоқ. Олар бұл жолға қалай бар? Әрине, адасқаннан бар деп ойлаймын. Бұл жолдың терістігінен қорқып, жасырып отырғандығымызбен баламыз оны естімей қала ма? Кімнен қалай естейді? Оған отбасындағы әке мен шеше, ата мен әже, аға мен әпкелері барлығы жауап. Сондықтан ұрпақ тәрбиелеп отырған қазақ отбасыларына айтарым бар. Балаларыңызды сақтандыру үшін өз бетінше үйде қонбай қалуын болдырмаңыз. Танымайтын адамға ермеуін, таныс емес үйге кірмеуін, сіз танымайтын жерлерде қонбауын қадағалаңыз. Жоғары білім алмай тұрып, көп ақша төлейтін, жұмыстың болмайтындығын ескеріңіз. Ұл болсын, қыз болсын, жалаңаш суретке түсуге келісім бермеулеріңіз қажет, соны ұқтырыңыз. Кітаптардан, газет журналдардан оқылған әңгімелерді мына атана болып, қызға шеше, ұлға әке, екеуара талқылап осы мәселені айтып отырса. Азғындық жол екендігін әңгімелеп отырыңыз үйде. Эротикалық суреттерді жинатпаңыз, жасырын кинолардың көруіне шек қойыңыз. Әр жыныстың өз рөлін атқаруы, отбасын құрып, сүйгенімен бірге өмір сүру туралы, бақытты отбасы туралы шынайы әңгімелер, ақыл кеңестер айтылып отыруы қажет. Осындай жаман іске ұрпағыңыз бармасын десек, баламызға қамқор болайық. Таза еңбекке баулайық. Таза еңбекпен табылған табысты дәріптейік. Қарам нәрседен жерінуге, жақсы өнегелі істерге қызығуына ықпал жасайық ағайын.